Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен Ардан Айтин каналы, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай домашний тапочка тоқитын боламыз. Узорлары осындай әдемі болып шығады. Бұны біз велюр жібінен тоқимыз, осындай дайын табанға. Менің видеоларымды аса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше, бұндай тапочка тоқу үшін бізге дайын табан, бамбук. Бұлар екі размерге, маломерка жүреді. Одан кейін жіп, менде китайский велюр. Ешқандай этикеткасы болмайды. Осылайынан моток болып сатылады. Менің ішінен алып тоқыдым. Осы бір тапочкадан кішкене ғана артылады. Көп артылмайды. Одан кейін крючок номер 2 мен тоқимын. Одан кейін осындай маркер қайшы керек болады. Ал ендеше бастаймыз. Ең бірінші тапочкамыз, қайырден бастадық. Міне қараңыздар, мынау қиғаш, одан кейін 1, 2, 3, 4 деп тастап, 5-сіне ілдім. Міне қиғаш 1, 2, 3, 4, 5-сіне крючокты өткіздім. Міне 1, 2, 3, 4, мына жердегі қиғаш міне. Тура осы неден бастаймыз. Жіпті осылай іш жағынан алсаңыздар, тоқығанға ыңғайлы болады. Ал ендеше бірінші бір обвязка жасап шығамыз. Крючокты өткізіп алдық, одан кейін жұмыс жібімізді тартып шығарамыз осыдан. Мен ұшын күйдіріп алсаңыздар да болады. Мынандай турецкий пряжа сияқты не болмайды, қатты бетіп сөгіліп кетпейді, но сонда да сақтық үшін осылай күйдіріп қойсаңыздар болады. Одан кейін бір воздушный, одан кейін мына келесі петляға міне. Мен біреуіне екеу, біреуіне біреу тоқим. Екеу, біреу, екеу, біреу, сол. Екеу, біреу, солайдан кезектестіріп тоқитын боламын. Міне, крючокты өткіземін мына жібім, қысқа жібім арасында қалып кету керек. Біріншісіне екеу тоқимыз, столбик безін әкетіп, бір петляға. Одан кейін біреу тоқим. Екеу келесіне, одан кейінгісіне біреу. Осылайынан, лайынан айналдырып, мына жақ қарама қарсы бетіне дейін осылай бір қатар айналдырып тоқып шығам. Екеу біреу, екеу біреу, осылай чередовать етіп тоқитын боламын. Міне осылайынан айналдырып тоқып шықтым. Столбик безін әкеді, мен енді осы жерде жібімді қиямын. Қиып, мынаның ұшын осылайынан күйдіріп тастаңыздар. Одан кейін мынаны өткізіп осылайынан осылай тоқып алғаннан кейін енді тура ортасын табуымыз керек. Ортасын тауып, маркер, мен примерін алам осы жерде ортасы. Одан кейін былай қарай алтау, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Осы жерде крючокты өткіземін. Бірінші қатар тоқымыз. Бір воздушный алғаннан кейін енді біз обычно блайнан аламыз. Енді накидті бұл жолы блайнан аламыз. Не, қараңыздар. Крючоктың үстіне осылайынан алып, мына жерде бір петляны тастап, екіншісіне полустолбик тоқимыз осындай. Крючокты үш петля, үшеуінен бірдей шығарамыз. Қайтадан тура сол жерге, қайтадан тура осылайынан былай емес, іш жағынан осылайынан алып, тура сол жерге тағы да бір полустолбик тоқимыз. Мынау арасында осылай тоқып кетеді. Одан кейін қайтадан ылғи осылай алдыңғы жағына қарай алып, біреу тастап, екіншісіне полустолбик. Қайтадан міне былай алып жатқан жоқпын, крючоктың алдына шығар батырым. Накидті. Екінші полустолбик. Осындайдан бізде бесеу болу керек. Біреу, екеу, үшіншісін тоқи. Міне алдына шығардым, біреу тастап, екіншісін тура маркер қадаған жерімізге. Полустолбик. Үшеуін бірден тоқып кететін боламыз.
Не. Алдынан іліп алдым накид. Тура сол жерге қайтадан. Полустолбик. Накидті алдынан ілем. Біреу тастап екіншісіне. Полустолбик. Бір петляға екеу. Менде 1, 2, 3, 4 соңғысы. Біреу тастап екіншісіне. Полустолбик. Накидті ілген кезде осыған сақ болыңыздар. Осылайынан алдынан аласыздар. Сақ болыңыздар дегенде, мұқият болыңыздар. Одан кейін біреу тастап екіншісіне столбик без накида. Қатарда аяқтап жатырмын. Одан кейін осылай маркер қадап қоясыздар. Осы бірінші қатар тоқып алғаннан кейін қарайсыздар енді. Осылайынан сізде дұрыс шығып тұр ма? Менде дұрыс шығып тұрған сияқты, е? Не? Бірдей болып тұр. Немесе мына екі жанын санап алсаңыздар да болады. Ары қарай маркер қадағаннан кейін мына жаққа қарай келеміз. Не? Біреу тастаймыз, екіншісіне крючокты өткіземіз. Біреу тастап, екіншісіне крючокты өткізіп, жұмысшымыз тартып шығарамыз. Мына жақтағын осылайынан қараймыз. Одан кейін бір воздушный іліп аламыз. Қайтадан накид алдыңғы жағынан ілеміз. Крючоктың алдыңғы жағынан накид ілеміз. Одан кейін міне бірінші петляға полустолбик. Екі полустолбик. Накид алдынан ілінген. Ары қарай тағы да накид ілеміз. Мына алдыңғы екі столбиктің ортасына міне. Алдыңғы жағынан накид іліп, осылайынан ары қарай узорымызды жалғастырамыз. Иран жіппен столбик с накидом тоқитын еді қой, тура сондай, но накидті алдыңғы жағынан іліп, полустолбик етіп тоқимыз. Бір петляға екеуден. Сонда узорларыңыз әдемі болып көрініп шығады. Міне, алдынан ілдім. Полустолбик. Үшеуінен біреу. Одан кейін ең соңғы мына маркер ілінген жерге. Мына жерде қарасаңыздар тоқылатын жер болады. Осы жерге бірінші полустолбик. Одан кейін екінші полустолбик тоқмай. Мына маркер дегені бірге іліп кетеміз. Енді крючокта бізде төртеу. Төртеуден осылай бір рет шығарамыз. Одан кейін біреу тастап, екіншісіне столбик без накида. Әр қатарда осылай қарап отырасыздар. Екі жағы бірдей ма, бірдей емес па. Мен на тапочкамда 1, 2, 3, 4, 5, 6 қатарға дейін біреу тастап, екіншісіне тоқып отырдым. Біреу тастайым, екіншісіне, біреу тастайым, екіншісіне. И мына жақта аяқтаған кезде де сондай. Біреу тастап, екіншісіне аяқтап отырдым. Одан кейін 4 қатар, екеу тастап, үшіншісіне тоқыдым. Соңғы 2 қатарда қайтадан біреу тастап, екіншісіне тоқып отырдым. Осылайынан менде 12 қатар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 қатар тоқып шықтым. Тура осылайынан ары қарай тоқи бересіздер. Міне, 3-ші қатарды көрсетемін. Біреу тастайсыздар, екіншісіне крючокты өткізіп, нана реттестіріп аласыздар. Одан кейін бір воздушный. Бұл жерде тек қана осы накидті ішке қарай аламыз. Одан кейін полустолбик. Осы екі ерекшелік, қалғанның барлығы тура сол бір немен тәсілмен тоқылады. Менде осындай не де бар, плюш жіппен тоқыған да бар, иран жіппен тоқыған да бар. Тура осылайынан. Бірақ бұл жерде тек қана жаңа ерекшелік айтып тұрмын. Накидті крючоктың алдынан өткізесіздер осылай. Сосын полустолбик үшеу петля. Крючокты үшеуден бірден қайтадан алдыңғы жағынан өткізіп, одан кейін осылайынан міне
әр петляға екеуден полустолбик. Соңғы бітіретін кезде біреуін тоқып аламыз полустолбиктің, екіншісінде міне. Менде қарап тұрсам, автоматически былай кетіп қалады. Негізі былайынан алуымыз керек. Тоқмаймыз, маркердегіні осылай іліп аламыз. Одан кейін төртеуінен біреу шығарамыз осылайынан. Одан кейін яқтан біреу тастап, ар жақта қалай тоқыстар, біреу тастап екіншісіне тоқыстар, ол бірінші бастағанда. Аяқтағанда тура сол аяқтаймыз. Біреуін тастап, екіншісіне столбик без накида. Одан кейін маркер қатап қоямыз осылайынан. Ар қарай осылай тоқи береміз ар қатарларды. Тура осылайынан мен жаңа айтып өттім. 6 қатар біреу тастап екіншісіне тоқыдым. Одан кейін 4 қатарды екеу тастап үшіншісіне тоқыдым. Соңғы 2 қатарды біреу тастап екіншісіне тоқыдым. Осылай өздеріңіздің размерлеріңізге қарай тоқисыздар. Міне 12 қатар тоқып шықтым. Енді мына жерде. Бітіргеннен кейін бекітеміз. Одан кейін бір қатар соединительнімен аяқтан бастап соединительні қатар жасап шығамыз. Шеті осындай болып шығады сол кезде. Тура мына жерден петлядан іліп аламыз. Бір воздушный қалат сосын жасырамыз. Енді әр петляға соединительный жасаймыз осылайынан. Крючокты өткіземіз. Нақтан жұмыс жіп тартып шығарып. Дана жақтағыны. Мына жерден осылай соединительный жасап келеміз. Мына жерге кеп аяқтадым. Мына жіптің бәрін арасынан өткізіп жасырып тастайтын боламыз. Енді мындай гүлін тоқу қалды. Бұл гүлдің мастер-классы мен YouTube каналымда бар. Сілтемесін описанияға қалдырып кететін боламын. Осылай жаныне гүл тоқып тіксеңіздер әдемі көрінеді. Міне осымен мастер-классым аяқталды. Міне осындай әдемі тапочка тоқылып шықты. Узорлар прям кәдімгідей әдемі болып шықты. Екінші гүлімен осылай екі жағына немесе алдына етіп гүл тоқып тіксеңіздер болады. Мен осылай жасадым. Мен видеоларымды аса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.